Саламатсыздар ма? Аты жөнім Жаубасар Мұратбек. Физика пәнінен күн энергиясын тұрмыстық мақсатта қолдану тақырыбын қорғаймын. Мұғалімім Айтбаева Мадина. Энергияның жаңа көзі күн энергиясын пайдалану. Жер қойнауындағы қазба байлығын үнемдеу, болашақта энергия тапшылықты болдырмау. Энергия тұтыну адамзат тіршілігінің міндетті шарты болып табылады. Сондықтан адамдар ертеден күн энергиясын тиімді пайдалану жолдарын қарастырды. 1839 жылы Александр Эдмонд Беккерель фотогальваникалық әсерді ашты. 44 жылдан соң Чарльз Фриц күн энергиясын қолданылатын алғашқы құрылғыны ойластырды. 1883 жыл күн энергетикасы дәуірінің туған жылы болып есептеледі. Мақсаты күн сәулесі энергиясын күнделікті тұрмыста қолданудың үлгісін көрсету болып табылады. Еліміздің тұрғындары күнделікті тұрмыста қажетті энергиямен қамтамасыз етудегі кейбір мәселелерді тоқталып, күн сәулесін пайдалану жолдарын қарастырамыз. Зерттеудің міндеті күннің неге энергия көзі болып табылатынын зерттеп, күн сәулесі қазіргі кезде пайдаланудың маңыздылығын көрсету. Күн сәулесі болашақта сарқылмас энергиясы. Әлемнің шырағы атанған күн планетасы бізге жақын орналасқан алып термоядролық реактор. Күн сәулесі энергиясының 30% ғарыш кеңістігіне тарайды, 70% жер бетіне түседі. Күннің жерге түскен мол энергиясының бір бөлігі атмосфераға, мұхиттарға сіңеді, екінші бөлігі булану және олардың айналып қайта түсуіне шығындалады, үшінші бөлігі теңіз бен атмосфералық ағындар туғызады, төртінші бөлігі өсімдіктердің фотосинтез процесін жүргізуіне жұмсалады. Қазіргі жағдайда алғанда адамзаттың күн нұры энергиясының тікелей пайдалану әлі де алғашқы сатыда тұр. Мұнда бастысы күн сәулесі энергиясын шоғырландыру арқылы жылу шығару, күн энергиясы, суды жылыту жүйесі, күн сәулесімен үйде жылыту, күн сәулесімен электр тарату тәрізді амалдар қолданылып жатыр. Күн сәулесі энергиясы арқылы жанатын көше шамдары, күн сәулесі энергиясы арқылы жанатын көше шамдары күн сәулесі энергиясын пайдаланады. Оған ешқандай ток және ток сымдардың қажеті жоқ. Тек күн сәулесі жеткілікті түссе болғаны. Өзіңнен жана береді. Ол экологиялық ортаға ешқандай ластандыру тудырмайтындықтан экологиялық ортаны қорғайтын тиімді өнім деген атқа ие. Қазіргі мемлекеттерге қарағанда күн 5 миллиард жыл шамасында өмір сүрді. Бұл уақыт оның жарықтығы пәлендей өзгерген жоқ. Күн затының ішкі энергиясындағы қор әлі миллиардтаған жылдарға жетуге тиіс. Күннің жарқырауын 4 көбейтілген оның 20 дәрежесі ватт деп, және жарқырау өмірдің ұзақтығын Т тең 5-ін көбейтілген оның 9 дәрежесі жыл тең 1,5 көбейтілген оның 17 дәрежесі Цельсий екенін біле отырып, күннің осы уақыт аралығында энергиясын жеңіл табуға болады. 4-тің көбейтілген оның 20 дәрежесі ватт көбейтілген 1,5 көбейтілген оның 17 дәрежесі Цельсий тең 6,43 джоуль. Күн энергиясы тікелей электр энергиясына айналдыратын шама. Өткізгіштерден құрастырылғандықтан күн батареялар күнделікті өмірде қолданылуда. Күн энергиясын пайдаланудың негізгі екі бағыты бар. Біріншісі, күн энергиясын ішкі энергияға түрлендіру арқылы жылумен қамтамасыз ету. Екіншісі, күн энергиясын электр энергиясына түрлендіру. Осындай күн сәулесінің энергиясын пайдалану негізделген гелио техникалық қондырғылардың жұмыс істеу принциптерін қарастырайық. Ол өте қарапайым әрі түсінікті. Күн батареялар және оны тұрғын үйлерге пайдалану күн көзінен ток алатын батарея немесе жұқа қабыршақтары фотоэлектрондық түрлендіргіш деп аталынады. Күннен ток алатын батареяның жарамдылық мерзімі шектелмеген, дауысы шықпайды. Жанар жағармай қоюдың қажеті жоқ, бөлек бөлмеге қоюдың қажеті жоқ. Бір күннен ток алатын батареяда ешқандай бұзылатын механика жоқ. Фотоэлектрондық түрлендіргішті алюминий рамкаларға бөледі, батареялардың шатырлық оңтүстігіне орнату керек. Оңтүстіктен күн сәулесі тік бұрышпен түседі. Күн көзінен ток алатын батареяны күн сәулесі энергиясын пайдалану. Күн сәулесі энергиясын пайдалануға барлық елдер ерекше назар аударып отыр. Күн сәулесі энергиясын пайдаланудың экологиялық ортаға тигізетін әсері өте аз. Әрі ол дәстүрлі энергия көздерінің орнын баса алатындықтан энергия байлықтарының қауіпсіздігінің сенімділігін жоғарылату шешуші рөл атқарады.
Қорытынды. Қазір біз электроэнергияны үнемі пайдаланамыз. Үйде немесе кеңселерде, мектепте жарық керек болмаса да жағып қоямыз. Теледидар, компьютерді өшірмейміз. Супермаркеттерде, дүкендерде тоңазытқыш, желдеткіш күндіз-түні қосылып тұрады. Яғни қай салада болмасын ысырап мол. Мұның бәрі кәсіпкерлердің қалтасын қағып қана қоймай, еліміздің экономикасына елеулі зиян келтіреді және экологиялық дағдарысқа әкеледі. Қазақстанның оңтүстік облыстары тұрғындар өз тіршілігінің ажырамас бөлігінде күн сәулесі энергетикасы үйренуіне қол жеткізу керек. Бұл нарықты қалыптастырады және қазақстандық өндірушілерге күн сәулесі батареяларын шығаруды арттыруға, олардың құрылымдары мен техникалық сипаттамаларын жетілдіруге мүмкіндік береді. 2040 жылға қарай күн және жел энергиясы өндіру құны 60 және 41%-ға төмендейді. 25 жылдан кейін олар электр қуатының ең арзаны болады. Алдағы 29 жылда электр қуатын пайдалану өседі. Осындай өсім факторларының бірі электромобильдер болмақ. Оның қажеттілігін адамдар электр сұранысы 8%-ға артты. Осындай машиналар 2015 жылмен салыстырғанда 90 есе көп сатылады. Әрбір бағдаршамның орташа электр тұтынуы бір айда шамамен 48 киловатт сағатына. Егер менің қаламда осы күн сәулесіне энергия алатын қондырғы орнатсақ, онда орташа есеппен жылына 13.380 киловатт сағатына электр энергиясын ал теңгеге шаққанда жергілікті бюджеттен 225.955,163 теңге үнемделеді екен. Сауалнамада болашақта күн энергиясына толықтай көшуге бола ма деген сұрақ қарастырылды. Нәтижесінде 32,5% иә, 30% жоқ, 37,5% білмеймін деген жауап берді. Сонымен қатар бағдаршамның энергия көзін аз тұтынудың арқасында 3 тәулікте күн сәулесіне қуатсыз жұмсай алады. Осы зерттеу нәтижесі бойынша байқағаным, бұлтты күндерге қарағанда ашық күндер көп болғандығын анықтадым. Ашық күндер 87%, бұлтты күндер 12,90%. Күтілетін нәтиже: электр желісін қосуды және кабель тартуды қажет етпейді. Электр желісінен электр энергиясын алмайды. Автоматты режимде жұмыс жасайды. Қызмет етумен реттеуді қажет етпейді. Кез келген жағдайда сенімді жұмыс жасайды. Оңай монтаждалады, экологиялық жағынан тиімді. Электр энергиясына төлемақы бөлінбейді. Қаламызда алдағы уақытта барлық көшелерін күн энергиясымен жарықтандырса, мемлекеттік бағдарлама бойынша қаламызда күн батареяларын өндіретін зауыт ашылса, ұсынысым бұл. Назарларыңызға көп рахмет. Совершение басында. Завершить деген басай.